Құрметті көрермен, ассалаумағалейкум. Бұл сұхбат бағдарламасының кезекті шығарылымы және бүгінгі тақырыбымыз анимациялық киноның жай-күйі. Ендеше студия қонағымен таныстырып өтейін. Анимациялық кино режиссері, Қазақстанның анимациялық киностудиялар қауымдастығының басшысы және Қазақ ұлттық өнер университетінің оқытушысы Жәнібек Оразалы студиямызға мейман болып келіп отыр. Жәнібек, қош келдіңіз дейміз. Қош келді. Сонымен бұл күрделі тақырып және бір бағдарлама аясында жалпы қамту, толыққанды айту мүмкін емес деп ойлаймын, бірақ тырысайық не болса да. Енді маман ретінде студиямызға келіп отырсыз, пікіріңізді білгім келеді, жалпы анимациялық киноның бүгінгі жай-күйі қандай? Енді бүгінгі таңда қазақ анимациялық киносының жағдайы бұрынғыдармен салыстырған кезде көп жақсы деп айтатын себебіміз кеше ғана Мәдениет министрлігінің тапсырысымен осы қазақ фильмінде жасалған Мұзбалақ және Күлтегін 2 толық метражды мультфильміміз жасалып, кинотеатрларда қойылды. Наурызда мерекесі тұсында Қазақстан орталық концерт залында 5.000-10.000-нан астам, 10.000-нан астам балаларға тегін көрсетілді. Сонымен бірге Балапан телеарнасында өзінің қаһармандарын шығарды. Қысқа метражды сериалдар топтамасы шықты. Оларда балалар өте жоғары деңгейде қуана қарсы алды өткен жылы. Міне осының бәрі бүгінгі таңда қазақ анимациясының келешегі жарқын екендігін көрсетті. Өзімізде енді бұл шаралардың жалпы куәгері болдық, басқасында жүрдік, шыны керек. Енді осы анимациялық киноға келетін болсақ, жалпы екеуі шықты деп отырсыз ғой, жаңа Күлтегін мен енді Мұзбалақ. Қазақстан сияқты ел үшін енді бұл аздық етпей ме? Әрине аздық етеді. Егер бізде бұрыннан бері айтып келе жатқанымыз, сосын осы Қазақстанның анимациялық кино студияларын қауымдастығын құрғандағы басты мақсаттарымыздың бірі де осы қазақ анимациялық кино өнерін қайткенде дамытуға болады деген сол тақырыптарды қозғап отырмыз. Енді бірінші кезекте бүгінгі таңда қуанышты жаңалықтардың бірі сол жаңағы қазақтың ұлттық киносын қолдау қоры деп қор құрылды ғой. Ал енді осы қор құрылғаннан кейін бұл ұлттық дүние үшін бірінші кезекте анимациялық кинолар тұру керек деп ойлаймын. Сол анимациялық киноларда жылына бір толық метражды мультфильм беріліп отыру керек. Ол 2 жылда жасалуға керек, 2 жылда аяқтау мүмкіндігін беру керек. Жыл сайын бір толық метражды мультфильм беріліп отыру керек. Сосын жыл сайын 10 қысқа метражды, 10 минутты 10 қысқа метражды мультфильмдер жасалып отыру керек. Сонда ғана Қазақстандағы анимациялық кино студиялар алға қарай ілгерілейді, дамиды. Сосын оқып шыққан мамандарда өз орын табады. Яғни бұны жасауға, іске асыруға бізде мамандарда жеткілікті. Бүгінгі таңда бұрынғыдай сылтау айтуға келмейді. Бізде маман жоқ, жетіспейді, техника жоқ деген оның барлығы жан-жақтылық қамтылған. Бірінші кезекте бүгінгі таңда мемлекет жағынан тұрақты түрде жыл сайын қолдау керек, қаражатты қолдау керек. Сіз жаңа енді алдағы жоспарға көз жүгіртіп өттіңіз, иә? Иә. Бұл осы Қазақстанның анимациялық киностудиялар қауымдастығының алға қойып отқан жоспары ма сонда? Біз осыны Қазақстанның анимациялық киностудиялар қауымдастығы өткен жылы құрылғанбыз. Алматы, Астанадағы кәсіби оқып шыққан, нақтылы осы салада жұмыс істеп жүрген 7 киностудия бірігіп, осыны қазақ анимациясын қайткенде дамытуға болады, қандай кемшілік тұстары бар, нелерге назар аудару керек, біз соны талқылап, өзіміз солай іс-шаралар өткізіп отырамыз ішкі жақта. Сондағы алдағы уақытта қолға алсақ деген мақсаттардың бірі сол. Сосын Мәдениет министрі де қазақ анимациялық кино өнері саласын жақсы біледі. Ол кісіге осы ұсыныстарымызды айтсақ деген. Сосын бізде бір өкінішті нәрсе осы кезге дейін бұдан бұрында болды. Алтын жебе, Қарлығаш, Алтын Сақа, Абастау, Байқоңыр деген кинофестивалдар болды, оның ішінде анимациялық мультфильмдер де болды. Бірақ бәрі басталады да үзіліп қалады. Бір рет, 2 рет өтеді, қаржы қолдау таппай үзіліп қалады. Сол үшін елордамызда осы 28 қазан халықаралық анимациялық кино күні. Сол күнді тұрақты жыл сайын бір рет тек анимациялық кинолардың фестивалдарын өткізіп отырсақ деген ұсынысымыз бар. Онда бірінші студенттік жұмыстарға, яғни жыл сайын Алматыда өнер академиясы бар, Астанада Қазақ ұлттық өнер университеті бар, Шымкентте Қастеев колледжі бар, сода бітіріп шығатын түлектер бар. Жыл сайын 15 шақты мультфильм жасап шығады, дипломдық жұмыс. Сосын оған курстық жұмыстарды қосыңыз, 3-4-2 курстардың жасайтын. Бір жылда 50 шақты жұмыс
дайын болады. Соны бәсекелестеріне конкурс керек. Одан сырт ол кинофестивалдың екінші тармағы Қазақстандағы анимациялық кино студияларының үздік жұмыстарының номинациясы болу керек. Ана студенттік жұмыстардан бөлек. Өйткені елімізде 10-нан астам анимациялық кино студия бар. Солардың жыл сайын сериалдар жасап жатқаны бар. Қысқа метражды мультфильмдер жасап жатқаны бар. Соларды іріктеп сараптап отырып, үздіктерін бағалап отыру керекпіз. Сонда ғана жарыс бәйге болған жерде сапа болады, қызығушылық болады, алға қарай ілгерілейді. Сондықтан осы ұлттық киноны қолдау қоры бірінші кезекте осы мәселелерді қолға алса деп ойлаймыз. Осы негізінде жасаған жоспарларымызды алдағы уақытта мәдениет министрі Арыстанбек Мұхамедиұлына алып кірсек деп жоспарлап отырмыз. Мамандар даярлау мәселесіне келетін болсақ, о жағынан ешқандай мәселе жоқ қой бүгінгі, ешқандай проблема? Мен өзім Алматыда Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясында 2009 жылы аяқтадым. Біздің бұл мамандық 5 жылдан оқытылады. Сосын осы Астанада Қазақ ұлттық өнер университетінде 2012 жылы алғашқы талапкерлерді қабылдадық. 2012 жылы аштық. Бүгінгі таңға дейін жыл сайын 5-ден 7-ден студенттер шығарып отырғанбыз. Тапсырып отыратын. Ал бүгінгі таңда 15-20 баладан тапсырады бір курсқа. Яғни бұның өзі жыл сайын 40-50-60 адам келіп өтініш беріп жатады. Мен бір тек біздің ұлттық өнер университетін айтып отырмын. Яғни мемлекет жағынан бөлінетін грант саны да көп болу керек бұл мамандыққа. Өйткені 3 оқу орны бар ғой, Шымкент, Алматы, Астана. Яғни жыл сайын 50 студент қабылдап отыру керек 3 оқу орны кем дегенде. Өйткені қызығатын талапкерлер өте көп. Өйткені анимациялық кино дегеніміз жаңадан дамып келе жатқан елімізде болашақтың үлкен жоба. Яғни ертеңгі күні бүгінгі актерлар керек болмай қалады, операторлар мүлде керек болмай қалады. Оның бәрі компьютерда жасалады. Яғни 3D киноларда шығып жатыр осы кезде. Әлемді бүкіл таңғалдырған Аватар киносында да ішінде қаншама дүние анимациялық фильмдердің мүмкіндігі арқылы жасалынды. Бүгінгі таңда кинотеатрларда кассалық қоры ең жоғары кинолардың бәрі де осы анимациялық фильмнің техникасының мүмкіндіктері арқылы жасалып жатыр. Сондықтан біз ел боламыз, келешекті ойлаймыз десек, бүгіннен бастап қолға алып осы мамандықты дамытуымыз керек. Сосын біздегі тағы бір кемшілік, бізде оқу орындарында тек бакалавр мамандығы оқытылады. Ол дұрыс емес. Енді мүмкін болса колледждардан ашу керек. 3,5 жыл сонда техникасын, анимациялық фильм қалай жасалады, сол жақтан негізгі заңдылықтарын оқып шығу керек те, бакалаврда таза шығармашылықпен жұмыс жасау керек студенттер. Сонда ғана бізде шығатын өнімдердің сапасы да деңгейде жоғары болады. Бірақ бүгінгі таңда біздің студенттердің жұмыстары бізді өте қуантады. Жалпы болашағынан үміт күттірер жұмыстар, жастарда? Жастарда үміт күттіреді көп. Өйткені жаңа айтып отырмын ғой, бізде мамандар жоқ деген бос сөз деп. Соның дәлелі ретінде айта кетейін. Бізде бітірген түлектер, яғни 2016 жыл Қарлығаш деген Алматыда анимациялық кино фестивалі өтті. Сонда менің студенттерімнің Көксерек деген мультфильмі үздік студенттік жұмыс атанды. 2017 жылы Мейіржан Сандыбай деген студентінің ит деген дипломдық жұмысы Еуразиялық халықаралық кино фестивалі бұнда игровой кинолар, қысқа метражды игровой кинолар ішінде, яғни гран-при жеңіп алды. Сонымен бірге Сақиолла Қасиет деген студентім, ол 3D анимациялық кино студия ашқан, Қазарт деген. Оның жасаған жұмыстары, сапасы әлемдік деңгейде ұялмастай көрсететіндігін дәлелдеді. Яғни Швейцарияда Алпытау аңыздары деген сериал жасалынған, оны Индия мен Украина істеп келген. Ал өткен жылы сол Қазарт студиясының жұмысы сол конкурсты жеңіп алды да, бізде Қазақстандан, Еуропадан алғаш рет заказ алып, былайша айтқанда тапсырыс алып, сол Алпытау аңыздарын жасады. Бұның өзі біздің қазақ жастарының қолынан келетіндігін, мамандары бар екендігін дәлелдейтін айғақтар. Енді сол мультфильмдерді жалпы қайдан көруге болады? Мысалы, дипломдық жұмыстар негізі бұл қалай, бұлардың тағдыры не болады сол дипломдық жұмыстар? Дипломдық жұмыстардың тағдыры бізде де уайымдатады. Өйткені қысқа метражды мультфильмдер, оны... Ол да еңбек қой? Еңбек. Оның екі ақ жолы бар. Бірі
кинофестивалдарға жіберу керексің. Екінші, телеканалдарда, телеканал болғанда тек қана балапан телеарнасынан мүмкіндік бар көрсетуге. Көрсетіліп жатыр, ол жаңа айтып отырмын ғой, бір күніде 24 сағат бар, соның ішінде бір 3 минуттық, 10 минуттық жұмыс бір рет өте шығу деген көзді ашып жұмғанша. Сондықтан да елдер білмейді де, көрмейді. Ақпарат ағынының арасында білінбей кетеді. Сол үшін мемлекет өз қамқорлығына аса осы анимациялық кино студиялар қауымдастығын мен бірлесе отырып Қазақфильм сияқты елордамыздан не болмаса басқа бір қаладан, кез келген қаладан анимациялық кино студияларының ошағын құру керек. Оны мемлекет өз жыл сайын тұрақты түрде қаржыландырып отыру керек, тұрақты түрде бақылап отыру керек, одан шыққан өнімдерді шетелдерге, конкурстарға жіберіп отыру керек. Енді бұл осы қара шаңырақ болып құрылу жалпы, кино студиялар қауымдастығын жеке шығару мәселесі болашақта шешілуі мүмкін бе? Қалай ойлайсыз жалпы? Бұл ұсыныс ретінде айтылды ма, мысалы министрлік өкілдеріне жетті ме, біле ме бұл кісілер? Енді бұл мәселені өз басым 6-7 жыл бұрыннан бері айтып келе жатырмыз, сондай керек деп. Ал енді оған дейін де біздің аға буындарымыз бар. Ол кісілерде де бұдан бұрын да соны көтеріп келе жатты. Яғни бұны нақтылы қолға алу ол кезде мүмкін болмады. Өйткені бізде мамандар саны аз болды. Қазақстан бойынша жалғыз Қазақфильм деді 2004-2005 жылдарда анимациялық кино студия. Сол Қазақфильм жыл сайын қысқа метражды мультфильмдер шығарып отырды да, соның сапасы, деңгейі көтеріле келе, сол жаңа айтып өткен Мұзбалақ, Күлтегін сияқты толық метражды мультфильмдер жасайтын деңгейге жетті. Ал енді бүгінгі таңда біз одан да мықты анимациялық фильмдер жасауға қауқарымыз жеткілікті. Сондықтан мемлекет бірінші кезек өз қамқорлығына алу керек. Бұл тағы да қайталап айтарым сол. Түсінікті. Енді техникалық мүмкіндікке келетін болсақ, жаңа бір сөзіңізде аватарды мысалға келтіріп өттіңіз ғой. Сондай дүниелерді жасайтын бізде мүмкіндік бар ма Қазақстанда? Сол енді Шәкен Айманов киностудиясында. Бұған келген кезде тек анимациялық кино саласындағы мультипликаторлар ғана емес, сонымен бірге біздегі Қазақстанда айтишниктер, компьютерлік технологияны игерген мамандармен де есептесу керек. Бұрынғы кездегідей емес, осы кезде бар, істеп жатқан Алматыда да жастар білеміз, елордамыз Астанада, осында да бар, өзіміздің төңірегімізде жүр, қолға алып жасап жатқан. Бұл жаңа технология деген нәрсе, ол бір рет оқып кәне, осымен болды деуге келмейді. Ол күн сайын жаңаланып отырады. Сондықтан мына көрші Қытай елінде бар, Ресейде бар, Жапонияда бар, Оңтүстік Кореяда бар. Солардан арнайы курстар бар. 6 ай, 8 ай дайындайтын, 1 жыл, 2 жыл дайындайтын. Соған топ-топ мамандарды іріктеп жіберіп отыру керек жыл сайын. Ол 6 айдың ішінде бізде анимациялық кино саласын меңгерген жастар қаншама дүниені игеріп шығуға мүмкіндіктер бар. Өйткені оларда негіз бар, білім бар, ары қарай алып кету өте оңай. Сондықтан да біздегі өкінішті нәрсе сол болып тұр. Мемлекет жағынан қолдау керек сондайды. Мысалы үшін болашақ бағдарламасы болса, ондайды қолдамайды. 6 ай, 7 айға жеке компанияларға барған. Мен өзімде барғым келген жас жігіттерді ертіп бірге барсақ дегенбіз. Оның бәрі айланып келгенде жеке қалта көтере алмайды. Бірінші кезекте ондай жаңа технологияны үйрену ақысы өте жоғары. Сонымен бірге оны бір ғана адам барып үйреніп келгенмен жалғыздың өне жаяудың шаңы шықпайды дейді ғой. Жалғыз еш нәрсе бітіре алмайсың. Ең дұрыс 10 адам барып 6 ай үйреніп келсе, ол кәдімгідей дүниелер жасауға болады. Келіп ол Қазақстанда тәрбиелейді. Не болмаса, сол шетелде мамандарды шақырып әкеп Қазақстанда үйрету керек. Сондағы бізде түсірілген кинолар қаржы бөлінеді, Қазақстанның қаржысына шетелдің мамандар жұмыс жасап отырады. Соның алдын кесу керек. Сонда ғана елімізде мамандар өзімізге қызмет ететін, өзімізде қалатын мамандар шығады. Түсінікті. Жәнібек, енді біраз істер жаңа басталған екен. Солардың енді нәтижелі болғанын күтейік. Істеріңізде сәттілік тілейік сіздерге. Студиямызға келіп, ойыңызбен бөліскеніңізге рахмет. Қоштасуға тура келеді. Сау болыңыз. Жақсы, рахмет. Сау болыңыз. Құрметті көрермен, естеріңізге салайық, анимациялық кино режиссері, Қазақстанның анимациялық киностудиялар қауымдастығының басшысы және Қазақ ұлттық өнер университетінің оқытушысы Жәнібек Оразалы студиямызға келіп, ұжымды ойымен бөлісті. Әзірге айтарымыз осы, келесі жүздескенше күн жақсы.